Елордада ашаршылыққа арналған жинақ жарық көрді. Үш томды кітапқа бұрын соңды еш жерде жарияланбаған жаңа құжаттар енген екен. Арасында Ресей архивтерінен алынған материалдар да бар. Мамандар осының барлығын небәрі үш айда топтастырып, қалың елге жария қылып отыр. Дастан Сейілханұлы әңгімелеп берсін. 90 жыл өтті. Қаймана қазақты тұқырта шеңгел деген қасіреттің болғанына ғасырға таяп қалды. Бірақ санада әлі салқынсыз жатыр. Сол зұлматтан кейбір ғалым 2 миллионға жуық адам шейіт болып десе, енді бірі 4 миллионға тақат дейді. Нақты дерек жоқ, өйткені құпия құжаттар сақтаулы тұрған архивтердің сыртына құлып салынған. 1 миллионнан астам босқындарды тірі қалған шығарып тастайтын болсақ, biz körüp oturmuz, 3 milyon 379 bin adamın 2 milyondan astamı kırılgan boş çıkardı. Mene osunday direkterde biz başlık alımız gerek. Kuruştan kuyulgan elgi kulupta bizdikler akırı buzgan eken. Talay sırdı işine bükken arkivterde ahtara bastat. Tam tumdap jinagandarın osa jinakka yengizipti. Osgan deyin el estip bilmegen mälimetter bar dep sendirdi. Осы еңбекте ашаршылыққа қатысты 1928-1934 жылдар аралығындағы тарихи құжаттар мен деректер жинақталған. Олар ашаршылықтың алғы шарттары мен трагедиялық салдары туралы мәліметтерді қамтиды. Құжаттар еліміздің орталық және өңірлік архивтерінен алынған. Басқа мемлекеттердің архивтерінде сақталған деректер де кітапқа енгізілді. 3 томдық кітапты небәрі 3 айда құрастырған. Ішінде 1200 құжат бар, соның 500-ге жуығы осыған дейін құпия болып сақталып келген. Енді оны кез келген адам көріп оқи алады. Сосын 175 құжатты Ресей архивтерінен тауып алған. Бұл тек бас ғана дейді мамандар. Қазақ еліне үлкен жасаған қылмыс сол жердегі советтік биліктің, осы жерде Қазақстандағы коммунистік партияның, ең басты біз соны мойындап жатырмыз. Оның мемлекеттік оған баға берген, бұл халыққа жасаған қылмыс. Ештеңе жасырған жоқпыз. Не таптық, соны қосып жатырмыз. Егер басқа азаматтар есіңдер мына құжатты қоспамдар десе, жаңағы өздерінің қолындағы бізге берсін. Одақтың оспадар орындаушылары оңдырмады. Төрт түлікті тегіс сыпырды. Содан мал баққан қазақ жан бағалмай қалды. Қандықолдар малды ғана емес, әлем қуғандардың қолындағы құнды деген кітаптарын да тартып алып отырған. Оның барлығын растайтын құжаттар осы жинақта бар. Мен енді көктей жолып кейбір құжаттармен танысқанда адамның азап ойы қаза болатын деректер бар. Байларды қуғындау, олардың мал мүлкін тартып алу, бала шағасына дейін тентіретіп жіберу. Сонымен бірге бір құжатта бір Меккеде, Каирде оқыған, соның діни дипломын алған азамат болған екен. Сол өтініш жазады жоғарыға. Менің 45 пұт кітаптарымды және дипломдарымды тартып алды. Соларды қайтаруды сұраймын деп кәдімгі жалынып. Одақтың озбыр саясатын Хәкім Абайдың ұлы Тұрағұл да қатаң сынаған екен. Онысын хатқа түсіріп, төрде отырғандарға төтесінен жіберіпті. Мұны да осы кітаптан тауып алуға болады. Мамандар мұнымен шектеліп қалмақ емес. Енді төртінші томын жариялаймыз деп бекініп отыр. Төртінші томын жасаймыз, Құдай қаласа. Жылдың аяғына дейін немесе енді жылдың басына деп бәрін қосамыз. Орандатпай, шын мәнінде осындай құжаттардың бәрін шығарып, зерттеп, құқықтық мамандар мен тарихшылар сол бағасын беру керек. Қаралы жылдарды әлі де қазбалайды. Біз білмейтін талай тың мәлімет шығады. Оның барлығы осындай кітап болып жарық көреді. Бұдан ұтарымыз не? Құпия болған бір тілім құжаттың өзі үлкен оқиғаның бетін ашып береді. Сондықтан бұл жинақ талай ғалымға, өткенді түгендеуге тырысып жүрген талай тарихшыға азық болары анық. Дастан Сейілханұлы, Арман Ақшабаев, Хабар 24.